Қайырлы күн, құрметті достар, өзімді таныстыра келетін болсам, аты жөнім Жандос Жылтай. Қазіргі таңда осы OLX арқылы бір айдың ішінде 13 миллион сатылым жасадым. Және сіздерге не үшін OLX-ті беріп жатырмын? Себебі қазіргі таңда бір айдың ішінде OLX-ті көрілім бойынша 100 миллион аса көрілім, ал тіркелген OLX-ті жүктеп, өзі қолданып жүрген халық саны 11 миллион 400 мың. Сондықтан бірден-бір ұсынатымыз сіздерге қазіргі таңдағы OLX. Енді қазір сіздерге этапына, структурасымен қалай жарнама жіберу керек, қандай қадамдардан өту керек, осының бәрін бірге-бір сіздерге көрсететін боламын. Қарапайым 10 минуттың ішінде алғашқы табыс тауға көмектесетін сіздерге техникалармен бөлісетін боламын. Сондықтан эфирді соңына дейін көріңіздер, сіздерге арнайы сыйлығымыз болады. Кеттік. Қазір сіздерге OLX-тан қазір өздеріңіз көріп тұрғандай мына жеке парақша. Мой профиль деген батырманы басамыз. Бұл жерде сіздердің жеке жарнамаларыңыз жиылады. Удаление кетсе, ожидающий және активный болып бөлінеді өз төртке. Өздеріңіз жарнамаларыңызды осы жерден көре аласыздар. Енді подать объявление. Сіздерге қазір біздің қыс мезгілі болғаннан кейін көп сұранысқа ие тауарлардың бірі ол елка қазіргі таңда. Қазір елканы қалай жарнама жіберу керек, қандай ключевой сөздерді қолдану керек, қандай офер жазу керек, описание қандай сөйлемдер кетеді, осы жайлы сіздерге толыққанда бөлісетін боламын. Кеттік. Бізде қазір заголовка елка болады. Қазір сіздерге көрсете кетейін. Яке өздеріңіз көріп тұрғанда елка новогодний, живая, искусственный деп өзі бірыңғай OLX-тің өзі шаблондарды беріп тұр. Кім халық қалай іздейді, сол тақырыптың бәрін бізге OLX-тің өзі ұсынып тұр. Қазір біз Алматы қаласына жіберетін боламыз. Тек сіздерге айтатынымыз, айтқанды бірге-бір жасау. Тым ешқандай қиындығы жоқ, біз қарапайым өзіміз жасап үйреніп те қалғанбыз бұлайынан. Тек бірге-бір жасасаңыздар болды, алғашқы табыс табуға мүмкіншілік бар. Сіздердің істейтіндеріңізде бұл жерде тек өнім адам немесе поставщик қай жерде оптом товар сатылады. Елка кез келген табар түрі, хит табар болсын. Сатылатын жерін алып, оптом бағадан алсаңыздар, главный жарнамаға жіберу керек және хабарласуға дұрыс жауап беру керек. Кеттік. Қазір сіздерге қазір Алматы қаласы бойынша бізде мыңнан аса жарнама салынған екен, қазіргі таңда мінекей. Елка бізде искусственный елки деп тұр. Так. Біздің заголовкамыз кетті. Елка. Так. Міне, в принципе, мынаны көшіріп алып, көшіріп аламыз да. Мінекей өзгертіп, осының орындарын тек ауыстыра саламыз. Бізді удаление кетпеу үшін, түсінікті ғой. Так, подарок. Кеттік. Категориямыз біздің, өздеріңіз білетіндегіде мінекей. Категорияны қалай таңдаймыз? Міне домисат бойынша ең көп жарнама салынған бізде қазір прочие товары для дома деп тұр. Осы категорияны таңдайтын боламыз. Домисат. Прочие товары для дома. Міне OLX-тің өзі бізге ұсынып беріп тұр. Осыны басамыз, осы батырманы, біздің категориямыз таңдалып кетті. Енді қанда қадамымыз біздің, қазіргі біздің жарнамамыздағы салынған бағаны анықтайтын боламыз қазір. Мінекей 10.500 деп тұр. Бұл нарықтағы негізгі баға. Шамамен 10.000, 12.000, осының айналасында болады шамамен. 13.000 немесе 11.000 деген сияқты. Сіздер бұның себестоимость бағасы шамамен где-то бір 6.000-7.000 теңгенің айналасында. 10 метрлік. Так, енді бізде қазір жарнаманың текстін қоятын боламыз. Бағасы шамамен где-то бір 11.000 деп қояйық. Цена договорный. Можно с доставки, получается, мерге. Доставка деп жазсақ та болады. Одан описание. Бізге описание не жазамыз? Мәтінім, сіздерге ештеңкені ойлап тауып, қалай жазу керек, не істеймін деп бастықты қатырып қажет жоқ. Сіздерге қарапайым нәрсе. Қазақстанның описаниясы мәтін жазудан қиналатын болсаңыздар, онда Украина авитодан көшіріп алуға мүмкіншілік бар. Енді қазір сіздерге мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай, осы баға сіздерге егер ұнайтын болса, тура осы бағаны көшіріп өзіңіздің жарнамаңызға салуға болады. Көшіреміз. Мінекей біздікі кетті. Бұл жерде егер сізді банға жібермеу үшін бірден-бірі орындарын ауыстыру керек бізге. Мінекей кетті. Так. Все, біздің жарнамамыз дайын. Мінерге телефон номерін жазамыз. Қазір өзіміздің телефон номерін жаза саламыз. Кетті. Міне примерно бағалар мынау. Біздегі қазіргі таңдағы бағаларын сіздер өздеріңіз нарық анализ жасау арқылы біздегі Алматы қаласының өзінде барахолка ялаңға баратын болсаңыздар, ең төменгі бағада сатып алуға мүмкіншілік бар. Мен постоянно сізден алып тұрамын, оптом бағада маған ең төмен бағаңыз беріңіз дейтін болса, кез келген магазинде тұрған, сатып атқан автоек болсын, розница болсын, сіздерге ең төмен бағада беруге дайын. Главный клиенттің потогын анықтау және келу процесін жасау. Келістік қоя, берге біз номер жазылды. Қазір біз көшіремізді, екінші номерімізді қойып кетеміз. Так, номеріміз қосылды, енді все. Біздің главный мәтініміз дайын. В принципе, осындай мәтінмен толығырақ ақпарат берем десеңіздер, мүлде жақсы болатын негізінде, ол халықтың, сіздің алатын тұтынушыңыздың шешім қабылдауына бірден-бір мүмкіншілік осы. Енді не істейміз? Бізде сюрет. Сюретті қалай істейміз? Егер осыны көшіріп алу керек болатын болса, так, жеке парақшаға кіреміз. Тек бұны скринда бола салу керек бізге. Көшірілді біздікі сюретіміз. Не істейміз қазір? Бұны сохранить етеміз қазір. Мінеке біз сюретті рабочий столға қарай сақтадық. Все, сюретіміз кетті. Егер басқа сюрет керек болатын болса, мына сюретті де көшіріп алған мүмкіншілік бар. Қарапайым нәрсе, бұны ешқандай қиындатып, сюретті қайдан табам, қайдан көшірем деп басқа тұрудың қажеті жоқ. Бізде дайын сюреттері тұр. Мінеке біз скопировать етіп, өстіп сохранить етеміз де жарнамаға шығара беретін боламыз. Сохранить еттік жарнамамызды, так, фотомызды, то есть, так. Біздің сюретіні сақталып қойыпты. Енді достар, өздеріңіз көріп тұрғандағыдай, қазір төмен жақта нажать, чтобы добавить главный фото деп тұр. Сол батырман басқаннан кейін біздің жаңағы сақтаған сюреттерім шығатын болады. Төменге қарай түсеміз. Мінекей өзіміздің сюрет дайын тұр. Открыть батырмасын басамыз, біздің уже сюретіміз енгізіліп жатыр. Енді не істейміз? Мінекей сюретіміз тұр. Қалған сіздерге айтатынымыз, толыққанды 8 сюрет берілген, барынша толығырақ салуларыңызға тырысыңыздар, себебі бұл сіздердің сатылымдарыңызға міндетті түрде әсер ететін болады. Кеттік. Біз енді қазір район бойынша, район қазір 9 районның біреусін таңдап, сол жерге жіберетін боламыз. Так, Медеуский район деп таңдайық. Телефон номерімізге өзіміздікін қоямыз қазір. Неге достар, өздеріңіз көргенде мекен жай таңдадық қазір. Енді бізде таңдау состояние болма, новыйма. Біз новый батырмасын басамыз, одан кейін частный или бизнес деп тұр. Біз әрине қазір бизнес болып айналысып жатқаннан кейін бизнес страницасын таңдасақ болады. Егер частный болатын болса, бұл жерге тегін жіберуге мүмкіншілік бар қазіргі таңда. Бірақ екеуінде де тегін жіберуге алғашқы мүмкіншілігіміз бар. Так, бизнес деп страницаны таңдай саламыз, одан кейін таңдалды, опубликовать батырмасын басамыз. Не өздеріңіз көріп тұрғандай кетті біздің жарнама қазір. Бұлайынан бізге пакет шығады. Бұл жерге біздің размещение, бір әр жарнаманың өзінің жекелей салынатын, бұлай айтқан кезде, бағасы. Бізге показать варианты деген батырман басамыз. Өздеріңіз көріп тұрғандағыдай мінерде публикация объявление 200 теңге салғаннан кейін тек төлем жасайсыздар және өздеріңіз қай пакетті рекламаны таңдайсыздар, жаңағы турбопродажа ақылы немесе тегін деген сияқты. Мінекей өздеріңіз быстрая продажа, турбопродажа және легкий старт деп тұр. Осыны өздеріңіз таңдауларыңызға байланысты таңдап, төмен жақта оплатить батырмасын басып, карта, банковский картаны басастарда, одан кейін барып, картадан номер тіркестер болды. Арғырай үштенкені толтырып қажет жоқ. Базаға енгізіледі, сонымен төлем қабылданады. Сөйтіп, сіздердің жарнамаларыңыз негізгі парақшаға шығатын болады. Құрметті достар, көргендеріңіз көп-көп рахмет, соңына дейін. Енді, төменде парақшаға кірсеңіздер, сол жерде офер жазудың технологиясы бар. Соны сіздер өздеріңіз бірге-бір пайдалану арқылы менің өзім практикада қолданғам, және ол реально бейған жүйеге асып, табысалып деген бірден-бір технологияның бірі. Соны өздеріңіз қолдансаңыздар, міндетті түрде сатылым санын 2-3 есеге көтеретін болады. Және толық ақпарат тағы да білгілеріңіз келетін болса, төмен жақта біздің Broilux каналына тіркеліп, сол жерден тағы да сіздерге тегін ақпараттармен бөлісетін боламыз. Видеоның соңына дейін көргеніңізге рахмет. Сау, саламатты болыңыздар.